Сәлем достар, сіздермен EasyKZ. Бүгінгі видеода Қазақстандық қор нарығы бір жыл ішінде қандай өзгеріс көрсеткендігін талдайтын боламыз. 2023 жылы қай акция және не себепті өсті немесе арзандады? Қандай акцияларды алу керек? Инвестициялық банктер қандай кеңес береді? Осы сұрақтардың жауабын алдыңғы минуттарда алатын боласыздар. Егер тақырып сіздерді қызықтыратын болса, лайк басып, пікір қалдыра отырыңыздар. Ал егер арнаның тіркелмеген көрермені болсаңыз, енді шығаратын видеоларды жіберіп алмас үшін арнаға тіркеле отыруды ұмытпаңыз. Рахмет! Енді сұрақтардың жауабын біртіндеп ала бастайық. 2023 жылы Қазақстандағы қор нарықтары қандай көрсеткіштерді көрсетті? Жалпы айтатын болсақ, Қазақстандағы КАС және Астана халықаралық қор нарықтары биылғы жылды оң көрсеткішпен аяқтады. Екеуі де шамамен 29%-ға өскен. Нарықтың осылай оң көрсеткіш көрсетуіне бірнеше компаниялардың акцияларының өсуі себепкер болып отыр. Мысалы, КАС қор нарығында үздік өсім көрсеткен 3 компанияны айта кетейін. Біріншісі, өздеріңізге жақсы таныс Каспий компаниясы. Ол бір жылда 37,36%-ға өскен. Компания акциясының жоғарылауына компанияның табысы себепкер болды десе болады. Бұл компанияның кірісі соңғы 9 айда 53%-ға өскен, ал таза табысы 50%-ды құрап отыр. Байқасаңыздар, компания әлі де даму қарқынын жоғалтқан жоқ. Екінші, жақсы өсім көрсеткен компания ол Қазатомпром. Бір жыл ішінде компания акциясы 43,39%-ға өскен. Компания акциясының бағасына уранның бағасының өсуі оң әсер етті. Қазіргі кезде уран нарықта $90 төңірегінде саудалануда. Яғни, былтырғы жылдан бері уран бағасы 87%-ға қымбаттаған. Үшінші, ең жоғарғы өсімді көрсеткен компания ол Банк Центркредит. Компания акциясы бір жылда 52,67%-ға көтерілген. Компания акциясының қымбаттауын санкция салуына байланысты сатылған Альфа банкті сатып алумен байланыстырса болады. Сонымен қатар, Астана халықаралық қор нарығының индексінің оң болуына Полиметалл компаниясы өз ықпалын тигізді. Компания акциялары жыл ішінде 37,61%-ға өскен. Айта кетейік, Полиметалл Астана халықаралық қор нарығының индексінде 15%-ық үлеске ие. Сонымен қатар, нарықтық индекстің өсімінен артық көрсеткіш көрсетпесе де, Қазақтелеком, Қазмұнайгаз, Кейсел, Қазтрансойл сияқты компанияларда оң көрсеткіш көрсетіп отыр. Мысалы, Қазақтелеком 21,64%-ға, Қазмұнайгаз 22,39%-ға, Кейсел 13,33%-ға, Қазтрансойл 17,85%-ға өскен. Былтырғы жылы кері динамиканы көрсеткен жалғыз компания ол Кегок компаниясы. Компания акциясының бағасы SPO кезінде саудаланған 1482 теңгемен жылды аяқтады. Лидерлер мен аутсайдерлерді анықтадық. Енді сіздерге инвестициялық банктер қандай компанияларды сатып алуға кеңес беретіндігі қызықтыратынына сенімдімін. Freedom Broker, Centrance Securities, Халық Финанс брокерлері Қазақтелеком акцияларын сатып алуға кеңес береді. Осы брокерлер ұсынған аналитикаға сүйенетін болсақ, акциялардың былтырғы жылдағы жабылу бағасынан әлі де 25%-ға өсу мүмкіндігі бар. Ал Халық Финанс, Skybridge Invest, PCC Invest брокерлері Кегок акцияларын сатып алуға кеңес береді. Олардың жүргізген талдауларына сәйкес, акция былтыр жабылған бағадан 32%-ға өсуге мүмкіндігі бар. Келесі жақсы өсуге қарқыны бар компания ол Қазтрансойл. Centrance Securities брокері компания акцияларының бағасы былтырғы жабылу бағасынан 39%-ға өсуге мүмкіндігі бар деп болжаған. Алайда,
Әрбір инвестиция тәуекелмен байланысты екендігін ұмытпаған жөн. Инвестицияламас бұрын өз анализіңізді жүргізуді ұмытпаңыз. Назар салып видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіздер.